қызылорда облысы төретам кентінде қоқыс арасынан шала туған шақалақтың денесі табылды оны көп қабатты үйдің ауласында тазалық мекемесінің жұмысшысы тауып алған қазір бұл оқиға қатысты қылмыстық іс қозғалды байқоңыр қаласындағы қазақстандық полиция өкілдігі қызметкерлері без ананы іздестіріп жатыр бір күн бұрын ғана шымкент қаласында да тап жағдай болды ол дерек бойынша да полиция тергеу әрекеттерін жүргізуде